Басты жаңалықтардан бастайық. Ақтас кентінің Ковыльная көшесіндегі екі қабатты тұрғын үйдің Бұқара халқы бетон астында қалып қою қаупы бар. Бұл үйдің бүтіндей бірі подъезді апатты деп танылғанымен, осы күнге дейін тұрып жатқан отбасылар бар көрінеді. Мұндай шешімге олар еріккеннен емес, барар жері болмағандықтан келген. Жергілікті атқамінерлер бұл мәселенің шешімін 3 ай бойы табалмауда. Ал уақытша тұруға берілген қарттар үйіндегі жағдай тұрғындардың наразылығын туғызуда. Үйім құлап жатыр, түрмеге кетем ба, екі балам бар артымда. Ол қалай? Ақтас кентінің тұрғыны Темірбек Мариза екі баламен далада қалам ба деп алаңдаулы. Себебі ол тұратын тұрғын үйдің подъезі апатты болғандықтан жақын арада бұзатын көрінеді. Ал жергілікті шенеуніктердің табалдырығын қаңтар айынан тоздырған халықтың естіп келе жатқан жауабы бір екен. Әкімшілік тарапы тұрғындарға үйді тек кезек бойынша ғана ала аласыздар деп барған сайын шығарып салады екен. Жетісі күні бардық осы айдың, жетісі күні бардық, акиматқа бәріміз Ақтастағы әкімшілік білмейміз деді. Сосын жетісі күні бардық Саранға әкіматқа. Вот акимат айтады, осылай бәріміз жиналдық. Короче, мен айттым, біз қайда барамыз, екі балам мен, екі балам бар, қайда барамыз дедім. Сосын әкім тұрып айтады, сіз может түрмеге кететін шығарсыз дейді. Ал Наталья Пичуктың отбасы тәуекелге бел буып апатты болса да, осы үйде тұрып жатыр. Өйткені бұл отбасының мүлдем барар жері жоқ. Наталияның әр күні қорқынышпен өтеді. Себебі апатты үй кез келген уақытта құлауы мүмкін. Если что-то случится, обрушится подъезд, там это, то пострадаем мы, отвечать будет, наверное, акимат. Аталмыш тұрғын үйдің подъезі апатты деп ағымдағы жылдың қаңтар айында шешім шығарылған болатын. Алайда апатты деп танылғанның өзінде бұл тұрғындар шенді шекпенділерден осы күнге дейін мардымды жауап естімеген көрінеді. Тіпті әкімшілікке барғанда дүрие бас салып, бар кінә тұрғындардың өзінен деп шығарып салған көрінеді Ақтас кентінің әкімі. Жаңағы подъездерін и подвалдарын қалай болса да ол жаңағы сол кісілерге жататын мәселе, өйткені құжат бойынша, документ бойынша әргім өзі үйді, әргім өзі подвалды барлығын өздері жасау керек. Көз салып. Үй қабырғасындағы жарықтардың көлемі күн өткен сайын ұлғайып келеді. Оның үстіне осы үйдегі қалған екі подъездің тұрғындарда өмірлері үшін алаңдаулы. Ал өз үйлері бола тұра босып жүрген халық көмек болмаса үйімізге оралып тағдырға тапсырудан басқа амалымыз қалмады дейді. Уже предлагаю просто заселиться уже, что будет, то и будет. Пускай, да, подвал ремонтируют в таком случае. Завалимся, завалимся, а просто нам деваться уже некуда. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.